Salamat, hörmətli oxucular. Bu gün biz 4-cü sinifin matematika sabahı 114-cü sabah bölüşəklər deyilən təqribən tanışatın bolamız. Yəni soğan səkəsi hesabları çıxartıb soları düşündürədim bolam. Al getdik. Bölüşəklər ben budan aldığınız sabahda tanışqamız. Eğer budan aldığınız sabahda görməyən bolsan, sol sabahda görüb olunma bolar. Sol cədə mən bölüşəklər turalım. Biraz məlumat verib getkən. Al birinci tapşırma, birinci tapşırmamızda tabiatta su kaç yerde bulatın turan məlumiyetlerde karı sandık direklerden tensizlikler kuru deyik. Yani bunlar yerden tensizlikleri kuramız. Ülken jene kişi deyik. Yani bunlarda belirgen sandarda salıştırıp çıkamız. Mesela muzluklar yani 24 milyon 64 min metr kub ekin. Muzlukların yani kölemi yer betindeyik. 24 milyon 64 mil. Енді оны 2000, яғни өзендер, мұздықтар мен өзендерді салыстырамыз. Сол кезде кім үлкен болады бұл жерде? Әлбетте мұздықтардың көлемі үлкен. Енді көлдер мен топырақ ылғалдылығын салыстырамыз мысалы. Бұл жерде көп ол салыстырулар, кез келген салыстыруға болады. Мен мысал ретінде көрсетіп жатырмын, яғни 176.400 бұл көлдер, ал 16.500 бұл топырақ ылғалдылығы. Қай үлкен бұл жерде, қай біреу үлкен? Әлбетте көлдердің көлемі үлкен болып тұр. Мысалы, атмосферадағы су мен 12.900 мен салыстырамыз. Мысалы, өзендерді 2.120. Бұл жерде үлкен болады, яғни кім үлкен болады? Атмосферадағы сулар үлкен болады. Сол сияқты өте көп бұл жерде мына мұздықтармен барлығын салыстырып шықсаңдар болады бір бірден. Сосын өзендер мен одан кейінгілерін салыстырып шықсаңдар болады. Сонда мұздықтармен 1 2 3 4 4 дана теңсіздік құруға болады. Яғни мұздықтар мен өзендерді, мұздықтар мен көлдерді, мұздықтар мен топырақ ылғалдылығын, мұздықтар мен атмосферадағы суды салыстыруға болады. Сосын өзендер мен көлдерді, топырақ ылғалдылығын, атмосферадағы суды жеке-жеке салыстыруға болады. Үшеуі бар. Көлдер мен топырақ ылғалдылығын, атмосферадағы суды салыстыруға болады. Бұл жерде екеуі бар. Топырақ ылғалдылығын, атмосферадағы сумен салыстыруға болады. Біреуі бар. Сонда бұл жерде қанша теңсіздік болады? 10 дана теңсіздік құрастыруға болады. Мен соның үшеуін мысал ретінде көрсеттім. Оқушылар түсінікті ғой, иә? Қиын емес, одан қиналады деп ойламаймын сендер. Келесі, яғни келесі сұрақ, екінші сұрақ. Өте керемет. Бөлшектерді салыстыру дейді, яғни екіншісінде бөлшектерді салыстыруымыз керек. Салыстыру кезінде біз бір ережені кішкене есімізге салуымыз керек. Егер бөлімі, бөлімі дегеніміз мына астында, астындағы бөлімі деп айтамыз, үстінде жазылған, яғни бөлшектің үстінде жазылған ол алымы. Егер бөлімдері тең болса, бөлімі тең болса, алымы үлкен болған сан үлкен болады, яғни бөлшек үлкен болады. Яғни бөлімдері бірдей, демек алымы 4 пен 2. 4 үлкен әлбетте, демек 15-тен 2-ден 15-тен 4 үлкен. Ал енді қараңдар, бір бүтін үлкен ба, жоқ 16-дан 5 үлкен ба? Біз бөлшектердің түрімен танысқанбыз. Бұрыс, дұрыс және аралас сан деп бөлшектерді сондай бір түрлерге бөлеміз. Соның бұрыс және дұрыс бөлшек деп. Дұрыс бөлшек дегеніміз, яғни алымы бөлімеден кіші болады. Яғни жоғарыда тұрған сан астында тұрған саннан кіші болады. Мынау дұрыс бөлшекке кіреді. Бұрыс бөлшек деген осының терісі, яғни үстінде тұрған сан астында тұрған саннан үлкен болады, яғни жоғарыда үлкен сан болады. Оны бұрыс, яғни дұрыс, бұрыс деп айтамыз. Дұрыс деп мынау тұр деген. Егер бүтін сан мен дұрыс бөлшекті салыстырсақ, әлбетте бүтін саны үлкен болады. Міне. Яғни 5-ті 16-ға бөлгеніміз 5 дана алманы 16-ға бөлсек майданып кетеді ғой. Ал бірақ бір бүтін алма ол үлкен болып тұр ол жерде. Сондай мысалды келтірсек болады. Мына жерде аралас сан берілген, сосын тағы дұрыс бөлшек берілген. Мына жерде 9-дан 3 пен мынаның, яғни мына аралас санның бөлшегі мен мына бөлшек тең. Демек мына аралас сан әлбетте бұл жерде үлкен. 3 алманы 9-ға бөлген үлкен ба? Жоқ. 2 бүтін алмасы бар және 3 алманы 9-ға бөлген үлкен бар. Әлбетте 2 бүтіні бар сан үлкен болады бұл жерде. Келесі, жаңағы мына бірінші айтылған ереженің кер, яғни екінші бір түрі. Егер алымдары бірдей болса, міне алымдары бірдей болып тұр. Алымдары бірдей болса, бөліміне қараймыз. Бөлімінде үлкен болған біреу кіші болады. Үлкенде 20, бөлімінде 20, яғни үлкен болып тұр.
Ол кішкентай болады. Сонда 9-дан 8 үлкен болады, 20-дан 8-ден. Себебі 8 алманы 9-ға бөлген үлкен үлкен бола ма? Жоқ. 8 алманы 20-ға бөлсең дәу-дәу бола ма? Әлбетте 8 алманы 9-ға бөлсең дәу-дәу болып шығады. Ал 8 алманы 20-ға бөлсең майда-майда болып шығады. Мынау да дәл сол ережеге мойынсұнады. Сондықтан, яғни 7-ден 3 пен 4-ден 3-ті салыстырғанда 4-ден 3 үлкен болады. Келесі. Бөлімдері бірдей, алымы үлкен болғаны үлкен болады. Яғни мынау. Түсінікті ғой. Осы мен бітті. Келесі сұраққа көшеміз. Үшінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Әдемі сұрақ беріпті. Сурет бойынша аралас сандарды жаз. О, керемет. Сурет бойынша аралас сандарды жаз. Мынау боялған бойынша біз бөлшек түрінде жазамыз. Мынау толығымен боялған. Бұны не деп аламыз оқушылар? Бір бүтін деп аламыз. Мынау ше, бұл толық боялған емес. Қанша бөлікке бөлінген? 2, 4, 6, 8. 8 бөлікке бөлінген. Соның қаншауы боялған? 8-ден 2-і боялған. 2. Енді бұны қалай жазамыз біз? 1 бүтін 8-ден 2 деп жазамыз. Түсінікті ғой, оқушылар. Келесі, мынау толық боялған 1 бүтін деп аламыз. Мынау толық боялған тағы 1 бүтін деп аламыз. Ал енді мына 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 тең 6 бөлікке бөлінген, соның 3-і боялған. Демек, 6-дан 3-і боялған. Қосып шығамыз, 1-ге 1-ді қостық 2. Ал мынау бүтін аралассаң қосылады дағын. Алдында бүтін тұрады. Кейін. Жай бөлшек жазылады. Сонда аралас санды құрастырады. 2 бүтін 6-дан 3. Яғни 2 дана бүтіні бар. Сосын тағы жай бөлшек бар. 6-дан 3 деген бөлшек түрі бар. Түсінікті ғой. Келесі есеп. Номер 4-ші есеп. О, есеп деңдер дейді. Өте керемет. Мен түсіндіріп берем. Бұл есептердің орындалу шартын негізі өткен сабақта көргендерің бойынша. Бұны түсініп тұрсыңдар деп ойлаймын. Бөлімдері бірдей, демек бөлімі біреуі жазылады үшеуіне. Енді алымына, яғни мыналарды қосу азайту десе, соны қосып азайтып алымындағыларға мына амалдар қолданылады. Қосылған 3, азайған 8 дегендей. Содан мынау 30 болады. Мына жерде 30, яғни 21-ге 3-ті қоссақ 24, одан 8-ді азайтсақ 16. Түсінікті ғой, оқушылар. Келесі. Ортақ 65 болады. 21-ден 16-ны азайтамын. Қанша болады? 5. 5-ке 13-ті қостым. 18, 65-ден 18. Келесі. Бұл жерде мына жақшаның бізге бірінші ішін орында боламыз. 19-дан 5-ке, 19-дан 2-ні қоссақ 19-дан 7 болады. Демек, 19-дан 7, мына жақта 19-дан 17. 17-ден 7-ні азайтсақ 10. 19-дан 10 шығады жауабы. Келесі. Барлығында 10, 200 бөлімінде жақшаның ішін орындалып алам. 35-ден 19-ды азайтам. Қанша шығады? 15, 16 шығады. 61-ден 16-ны азайтамыз. Сонда 45 шыға ма? 11, 5, 45. 200-ден 45. Келесі. Жақшаның ішін орындайым. 30-дан 10 болады. Барлығының 30 болғандықтан бөліміне 30 деп жазып қойдым. Енді 21-ден 10-ды азайтамын, яғни жақшаның ішінен 10 шықты ғой мына бөлім алымынан. 21-ден 10-ды азайтсам 11, 30-дан 11. Келесі ортақ бөлім 10, барлығының 10 болғандықтан 3-ге 5-ті қостым 8, одан 7-ні азайттым 1, 10-дан 1. Түсінікті ғой оқушылар. Бұл жерде мақсат мен сендерге түсіндіріп беру мақсатында мұны дайын көшіру емес, сендер бұны түсінген түрде, яғни түсініп алып, сосын көшіруін жазулан керек. Яғни бұл интернетте толып жатыр. Мен шығармаған жағдайда да бұны басқа ағай, апайлар, яғни басқа бір жерлерде жеткілікті дұрыс жауаптары бар. Бірақ бұны басы түсініп шығартуларын қажет. Яғни сол есептің қай жолмен шықты, қандай жолдармен шығуы мүмкін, соларды қарастыруларын керек және шыққан жолдарын толық түсінулерін керек. Сондықтан мен бір сабақты жарты сағат, 30 минут, 20 минуттан түсіндіруім себеп сол. Барлығын сендер түсініп алсыңдар, дәл осында есеп келгенде сендер оны өздерің орындай алатын дәрежеге жетулерің керек. Көп негізі дайын материалдарды көшіре, ешқандай түсінбей тұрып көшіре салу ол сендерге зиянды. Сондықтан мен сендерге мұны түсіндіру мақсатында дайын материалды көшіре салу емес, осының шығу себебін, яғни қай жолмен шықты, не үшін олай шықты, соны түсіндіру үшін түсіріп жатырмын бұл видеоны.
Al endi okuuçular, bul video senderge unap jatsa, bul video unap jatsa, onda sender menin kanalıma jazılıp, like basıp, jäne mına koŋgoroo basıp koysaŋdar bolat. Yani jaŋa video çıkkan kezde senderge yani eskertü retinde kelip turadı ol, koŋgoroo basıp koygan kezde. Jäne dostlaryŋmen bölüşüŋdär. Al endi jalgastırabız 5-nji esep. Bu arası 660 kilometr bolatın 2 awuldan 2 avtokölk çıkıp, olar 4 saatten keyin kezdeşti. Birinin jıldamdığı 90 km saat. Ekinşi avtokölktün jıldamdığı kanday? Al aytılgan esep boyunca orundawdı bastaymız. Arası 660 km eken. 660 km. 2 avtokölk çıktı. 2 awuldan 2 avtokölk çıktı. Olar 4 saatten keyin kezdeşti. Eki awuldan bir-birine karama-karşı çıkkan goy. Demek karama-karşı çıkkan ol ekeuniñ jıldamdıktar kosuladı. Bireuniñki 90 bolsa, ekinisiniki malum emes. Yani biz bilmeymiz. Demek 90 kosulgan x dep alamız. Teñ de kurup kança saat jürdi? 4 saat. Demek bu 4-ke köbeyedi. Endi osu teñdeuni çeşiwimiz kerek. Mına orny özgert üstü negizi mına 660 oŋ jakta, kalganı sol jakka ötü kerek, bırak teŋdeude onun eşkandai bizge ayırmaçılığı jok. Yani bu eşkandai bir kıyınçılık tuğuzbaydı. 660'da 4-ke bölüp tastaymız. 4-ke bölötün bolsak 2-ke bölsek 30, 15, 150, 165. Yani 4-ke bölemiz 165 çıkadı eken. Sonda 90 kosulgan x çıkadı. Endi x teŋ mına x'de 10, mına toluk 10 jaka, mına toluk sol jaka, yani kersinçe. Mına 10 jaktağın sol jaka, sol jaktağın 10 jaka ötküzüge de bola beret. Yani alındağı eşkanday tañbasın özgermegen türde. Sonuçta mına jaktağı x'de mına yakta dep karastırdım dağın. 90'da mına 165 mına yak ötet, 90 son kasına minus bolup ötet. Sonda 165 azaygan 90 bolat. X teng 165'ten 90'da da ayırsak 75. Yani cevabı, birincisinin cevabı 75 kilometr saat eken. Çünkü o ya. Tekserip körüwge bolot. 75'ke 90'ı kosasıñdar 165 çıkadı. Onu 4'kö köbeytesiñdar. 165'ti 4'kö köbeytemiz. 20, 0, 2, 10, 24, 26, 2. 4, 6, durus eken. Çünkü o ya oğuşlar. Kelesi, ikincisi osunun. İkincisinde, arası 1260 km bolatın 2 kaladan bir vaqtta bir-birine karama-karşı 2 poyiz çıktı. Birinci poyizdin jıldamdığı 120 km saat. İkincisininki 90 km saat. Poyizdar neşe saatten keyin kezdeşedi. Al, oğuşlar, bu jerde jañagıdai teñdeu kuruwa bolat. Yani mına ekeuini kosamız. 120 kosulgan 90 deymiz. Jäne kança saat jürdi deydi. Sonu sorap tur yani bizden. Bizge de malum emes ol. Sol malum emes, malum bolmagan sandı x dep alam. Eger ekeuniñ jıldamdığı bir-birine karama-karşı jürgendikten kosulat. Jäne ol aytılgan saatka köbeygen kezde ortadagı jol çıkadı. Ortada kança kilometr deyt? Ara kaçıklık 1260. 1260. Mine teñdeu kuruldu. Endi osu teñdeuni paydalanuuga bolat. Jäne osunu koldanıp alayık. Ekinşi tağı bir jolu bar. Ol jolda koldanuuga bolat. Kazir mına ekeuni kosamız. Jakşan işini kosup aldık. 120'a 90'ı kossak 210 bolat. 210 x bolat teñ 1260. Endi x teñ 1260 Bas bölüngen 210 deyip alayık. 210'u bölüyemiz yani. Sonra cevap bir çıkar. X deyin. Kaçı bulat? 1260 bölüngen 210. 5'e ödesek. Olmaydı mı o ya? 6. 6 0 болот, 6 болот, 12 болот. Демек 6 деген жооп. Канча сааттан кийин кездешет экен? 6 сааттан кийин. Түшүнүктүү болсо келеси тапшырмага көчөбүз.
Kelesi tapsan bana yiyecek dengedeyik. Ötte kelemek esip. Bunun neyse men sizde oranday alasıda de boylayın. Men kötü bir gence alayda da sen de onu oranday alasınlar. Sebep bulan aldığın sabahlarda körp boyansınlar. Bütün bölüm ben bütün bölük kosulat. Yani bütün bölük ben bütün bölük kosulat. Jeti bütün doğuzdan 3 çıkart. Bütün bölük ben bütün bölük azaytılat. Yani 19'dan 13'te azaytığımız. Sonda kaçta çıkart? Elbette 10, 19, 13, 7 saat, 6 bütün 10'dan 8. Çünkü doğru. Kelesi. Odan kiyin yani jalastıramız. 19'dan 17'ni azaytamız. 2 bütün. Aralığında bölçek, özü bölçek yazılır. 7'den 3. Kosulat, bütün ben bütün kosulat. 14'e 6'ını kostum panca bulat. 14'e 6'ını kostum 20 bulat. Şimdi buna bölçekler mi bölçekler kosulat. Sonunda bölümleri 1 değil. Özü boyunca yazılat. 1'e 4 kosam 5. Kelesi bütün bölüm ben bütün bölüm kosulat. 28, 8'den 1. 28 bütün 8'den 1. Bütünden bütün azaytılat. 4 bulat. 8'den 4 azaytsak. Bölümü 6, buna 5 bin 3 azaytılat sebep, jay bölçekler de azaytılığı kerek. Eğer bolsa kuramında jay bölçekler. 2 önünde de jay bölçek var. Demek 4 bölümün altından 2 de bala. Kelesi esep kılışımız. Kelesi esep. 70 esep. Alemnin türlü aymaqlarında jıldık jağın şaşının tüsü grafiğine qara. Sen turatın aymaqtağı jağın şaşının mölçerinin qaysı ұqsaydı. Son kösek berinler de tırgı endi bu jerde. Жауын шашын мөлшері, яғни былай қараңдар. Мына жерде жылдың жауын шашын миллиметрмен өлшенеді. Мынау миллиметр өлшемде, яғни мына жерде миллиметр. Түсінікті ғой. Мынау 1, 2, мынау 5, мынау 7, мынау 9, мынау 10, мынау 12. Яғни мынау birinci ay dediğinde sonunda alınan, yani ay boyunca önceden buna onlardan da dolayı yani ay vaxtta köbrek jağın şaşım jağat. Buna jede biz 7-ci yani 9-ci aylarda en köp jağın şaşım jağatın jereken. Bu bizden Kazakstan'ın sol tüstük öngürlerinde köp jağada bu kezler. Al buna ay kezler. Buna kıstın günü. Мал күзде. Бұл кездері көбінесе оңтүстік Қазақстан, барлық аймақта көбінесе осындай кезде жауын-шашын көп болады. Себеп күздің уақытында да, жаздың уақытында да, күз және көктем уақытында көбінесе жауын-шашын жауады. Бірақ бұл жерде 100 мм-ге ғана көрсеткен. Бұл көбінесе оңтүстікке, яғни мына Түркістан, Шымкент деген Жамбыл, Қызылорда сол оңтүстікке тиісті елді мекендердің жауын шашын мөлшері келеді мынау оңтүстікке. Түркістан облысы, қазіргі Түркістан облысы. Ал мынау таулы аймақтар және батыс Қазақстан және шығыс Қазақстанда көбірек жауын шашын. Ал мынау да дәл солай, яғни таулы аймақтарда Алматыда мысалы мынау Алматының жыл 12 ай жауын шашын тоқтамайды. Яғни жауын көп жауады. Таулы аймақтарда көп болады. Мысалы Алматы ол таулы аймақта орналасқан. Түсінікті ғой. Мысалы алматылықтар болатын болса біледі олар. Жауын шашын өте көп жауады. Ол жаздың күні де, қыста да, күзде, көктемде. Түсінікті ғой. Осы жерден өздеріңізді анықтауға болады. Біздікі ұқсайды деген өздеріңіздің қайсы аумақта тұрасыңдар сол жерде қарастырсаңдар болады. Мен қазір көрсетпедім ғой, қай аумаққа қайсы біреу сәйкес келетінін. Келесі тапсырманы орындады. Суретті дәптеріңе сал. Көрсетілген бөліктерін боя. Осы бөлшектерді қолданып қосу мен азайтуға өрнектер құрастыр деп тұр. Ал қараңдар, мына негізі тік төрт бұрыш қанша бөлікке бөлінген екен? 16 бөлікке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 бөлікке бөлінген. Енді бірінші мынаны көрсетіп берем. Осындай 3 түрін көрсетем. Бірінші 16-дан қаншасы боялған дейді? 8-і. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тең жартысы боялған екен, көрдіңдер ме? 16-дан 8 деген осы. Келесі. Келесі біреуі қанша дейді? 16-дан 3 дейді. 1, 2, 3'ü боялған. Көрдіңдер ой. Дәл осылай болады. Ал кейінгісі 16-дан 2 дейді. 16-дан 2 дегені 1, 2 ғана боялған. Я болмаса басқа бір 2 боялған. Yani o şarşıların içinde tek hani yek şarşı gana boyalgan degen söz 16'dan 2 degenimiz. Al en osu bölçeklerde kullanıp osu men azaydı o örnekte kurastığında deyip. 16 men, 16'dan 8, 16'dan 8, kosulgan 16'dan 3 degen örnek kurastırı olalad. Bölümleri bir deyip olandıkken 16 olad. 8'e 3'te kosamız 11, 16'dan 11. Kelesi. 16'dan 8 azaygan 16'dan 3 dep dal sonun yani azaytın üstünde alamız 16'dan 5 bolat yani azayat tüm toy kelesi 16'dan 3 16'dan 3 qosulgan 16'dan 2 dep alamız bölüm 16 nəqtə 1 bolat 5 bolat keçirisdir sebep qosduq bu yerdə yəni dal olsun azaytuğunu görsək bolat 16'dan 3 azaygan 16'dan 2. Bu kezde 16'dan 1 çıkar. Çünkü doy. Dəl sola yendi. Buna 2 önünü qosup azaytsaq bulat. Çünkü doy ya. Hoşlar. Kelesi tapsırma koşayım. Kelesi tapsırma yani. Nömer 9. Kesini faydalanıp yeşepti çıkarıp gördük. Әкесі 35 жаста, ал баласы Арман 10 жаста. Неше жылдан кейін әкесінің жасы Арманнан 2 есе үлкен болады деп сұрап тұр бізден. Неше жылдан кейін? Көреміз кез. Бұл негізі теңдеу құру арқылы орындалатын есеп. Яғни әкесі 35 жаста екен. 35 жаста қосылған. Неше жылдан кейін деп тұр. Неше жылдан кейін. Ол бізге белгісіз. Сондықтан оны X деп аламыз. Енді баласы мен теңестіреміз. Баласы қанша жылдан кейін, әкесі қанша жыл қосылса, оғанда сонша жыл қосылады. Дұрыс па? Демек, x қосылған 10. Қанша есе деп тұр бұл жерде? 2 есе. Демек, баласы 2 есе кіші болады деп тұр. X-қа қаншаны қоссақ, 10-ға қаншаны қоссақ, әкесі мен баласының арасындағы айырмашылық 2 есе болады. Яғни, әкесі 2 есе жоғары болады, баласының жасы 2 есе аз болады әкесінке қарағанда. Демек, мына жерде 2 деген сол. 2 есе көбейткен кезде баласының жасын осынша жылдан кейін, x жылдан кейін. Сонда әкесінің жасынан жартысына тең болады. 2-ге көбейтсек тең болады. Яғни әкесінің жасымен тең болады 2-ге көбейткен кезде. 2-ге көбейтпесең әкесінің жасының тең жартысы болады. Жартысына тең болады. Сондықтан 2-ге көбейттім. Бұл жерде кішкене күрделі теңдеу құрылды. Бірақ өте әдемі шығады қазір көресіңдер. Енді жақшаны ашып шығуымыз керек мына жерде. 35 қосылған x тең 2-ні x-ға көбейтем 2x қосылған 2-ні 10-ға көбейтем жақсы ашу кезінде ол 20 шығады. Енді мына x-ті оң жаққа өткізейін, сонда минус x болады, 2x минус x болады да мына 20-ні сол жаққа өткізейін, сонда 35 минус 20 болады. Енді 35-тен 20-ны азайтсам қанша болады? 15 x-тен 2x-тен x азайтсам 1x қалады, яғни x болады. X deyim 15, yani 15 yıldan gelin. 15 yıldan gelin. 35'ye kosamın 15'te. 10'a kosamın 15'te. Dursun mu? Sonda 35'ye 15'te kossam 50. 10'a 15'te kossam. Anca burada dokuzlar. Elbette 25. Yani 25 50'nin cevabı. Görünür o ya. Yani 15 yıldan кейін, 15 yıldan кейін. Арада 15 жыл өтіп керек, сонда жаңа айтылған есептің шарты орындалады. Тағы сондай мүмкіншілік болуы мүмкін бе? Деп сұрауы мүмкін бір. Ол мысалы 100, 150. Мүмкін, яғни мына жерде x-тің санын еселік, яғни 2 есе алған кезде. Келесі есепке өтеміз. Келесі есеп кітаптарында 10-шы есеп. Теңдеу беріліпті. Қиын емес бұл теңдеуді орындау.
Мен осы жерден түсіндіріп өтіп кетейін. Мына x-тің алдында минусы бар, көрдіңдер ғой, иә? Одан құтылу үшін оң жаққа өткізіңдер бұл. Мұнда x-тарды оң жаққа өткізіп құтыламыз. Түсінікті ғой, иә? Мен қазір осы біреуін көрсетемін. Содан кейін соған қарап басқаларын шығарасыңдар. Мен мына теңдеудің берілгенін жазбаймын да, енді орындалу жолын жазып кетемін. X'i oğun jağı ötkizem. Teğinin oğun jağına minus x olsa plus x o bötet. Körünür oya. Yende sol jağına barlıq sandap terip çıxam. Negizi 30'dan 18 deyken san bar yedi. Özü boyunca jazdım. 30'dan 4 deyken plus 6. Minus bu bötet. Yani karama karısı tanba men. Mına jerde plus koy. Sonduktan 30'dan 6 minus bu bötet. Minus 30'dan 6. Yende orındayınız. Barlıqınki 30. Sonuçtan bir tane bulup 18'den 4 de azayttım. Kaçı bulup okuşlar? 14 bulup. Ondan 6'ını azaytsam 8 bulup. 30'dan 8. X'imiz 30'dan 8 ekin. Birincisi cevap çıktı. Çünkü o ya. Ekincisi. Ekincisinde de dəl sol yolundaysınlar. Birinci şakşan için onunla bulamız. 67'den yani 13'e 6'ını kostum. Kaçı bulup okuşlar? 19 oldu. Şimdi buna minus x deyin. Tengdikten 10 jağını ötkizeyim. Teng x plus x bulup ötü görünler o ya. Minus x deyken kajet emes bizde. Plus x bulup ötü. Yani 67'den 9 deyken sol jağı ötü deyken. Minus 67'den 9. Azaytan sonunda 67'den 10 bulup. X'in 67'den 10. Yani buna x ben cevabın oranını austuruğu bulup. Kalay desinler buna bulay bulup et. Çünkü o ya. Eke öde oranını austuruğu alat. Onda eşkanda kınçılık yok. Kelesi. Bu jerde de жақшаны ашып шығамыз. Мына жақшаның ішінде көріңдер ғой, мылай тұр ғой. Ал жақшаға тиіспей, я болмаса мына мылай өткізіп орындасақ та болады. Демек жақшаның ішіндегі өз бойынша жазып 15'ten 15'ten 5 минус x тең 15'ten 14 деп, енді 15'ten 10 дегенде мынаға минус 15'ten 10 деп өткізіп аламыз. Сонда мынаяқтан шығады 15'ten 4 деген. X'de 10 jağı ötkizeyim sonunda. X 10 jağı ötet. Mınayakta 15'ten 5 bulat. Mına jerden minus yani 4. 15'ten 4 çıktı oy. Minus olup ötet mınayakta. 15'ten 4. Sonunda X'den 15'ten 1 şıkat. Çünkü oy 15'ten 1 şıkat bu jerde. Bu 3 öğünün cevabı osulay orındalıp şıkat. Kalgan 3 öğünün indi görsetelim. Мына екеуін қосып аламыз, мына екеуін қосып аламыз. Сосын мына жерде шыққан жауапты оң жаққа өткіземіз. Мына екеуін қоссақ, мына екеуін қосқан жауап қанша болады? 60'dan 42 плюс 20 болады. Тең мына екеуін қосамыз. Бұл 60'dan 57. Енді y тең мына 60'dan 57 азайған 60'dan 42. Y тең 60'dan азайтсақ қанша болады? Мына жерде 7 бар, мына жерде 8 бар, 15 болады. Келесі есеп, яғни одан кейінгісі мынау теңдеу. Бұл теңдеуді ал енді бұл есепте мына кейінгісі теңдеуді, яғни жақшаның ішіндегіні мен оң жақ өткізіп жіберемін. Түсінікті ғой, мына жақшаның ішіндегі комплект, яғни жақшасы мен. Сонда 70'ten 64. Мына 70'ten 5 дегенде сол жаққа өткіземін. Сонда минус 70'ten 5 шығады. Тең. Енді мына алдында минусы мен жақшасы мен оң жаққа өтіп кетеді. Сонда ол минус алдындағы минус плюс болып кетеді. Мынау жақшаны қойып қояйын, сенде шатасып кетпеу үшін 70'ten 26 шығады. Енді мына азайтуды орындап аламыз. 70'ten 59 болады. Тең x плюс 70'ten 26 болады. Түсінікті ғой. Енді x, мына x тең, мына 70'ten 59'дан азаяды 70'ten 26. X тең 59'dan 26'ını azaytsak 33 болады. 70'ten 33 шықты. Түсінікті ғой. Оқушылар, орнына қойып тексеріп көрсеңдер болады.
Qiyinçilik yok bu yerde. Sizler bunu ədəmi düşündüğünüzde de boylayın. Kelesi. Mına yerde qosulu orna bulamız. X bölüyüz. 46'dan 27 teng 46'dan 37. X teng 46'dan 37 azaygan 46'dan 27. Şimdi x teng azaytamız 46'dan 10 bolat da sonday 46'dan 10. En çoğusun cevap 46'dan 10. Çünkü de bolsa okurlar bugünkü sabahımız osmen tamam.